Достар, сәлем барлықтарыңызға. Бүгін сіздермен бірге адам ағзасына өте пайдалы және де ерекше бауырдан жасалатын салаттың рецептісін ұсынайын деп жатырмын. Құрамына керекті заттар қызанақ, қияр және тұздалған қияр, пияз, бауыр және де соус, қызыл бұрыш, қара бұрыш және кориандр, паприка қажет болады. Ең алдымен осылай қиярымызды аламыз да, оны 4 бөлікке бөліп алатын боламыз. Одан соң жаңағы бөлінген бөліктерді ортасынан бөліп, оны соломка етіп кесіп алатын боласыздар. Негізі өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша жаңағы қиярдың, қызанақтың жаңағы санын көбейтуге болады. Мен бұл салатқа 2 дана қиярды қолданған болатынмын. Міне осылай жаңағы бірінші қиярымызды туралған бөлігін ыдысымызға салып аламыз да, екінші қиярымызды жаңағы дәл солай етіп, соломка етіп кесіп алатын боласыздар. Қиярды егерде көбірек қосатын болсаңыздар, сіздердің салаттарыңыз сочный болып шығатын болады. Өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша қоссаңыздар да болады негізі. Содан соң барып қызанағымызды аламыз. Мен 2 дана қызанақ және де 2 дана қияр қолданған болатынмын. Оны да дәл ортасынан бөлеміз, 1 дана қызанағымызды және де видеода көрсетілгендей етіп кесіп алсаңыздар болады. Негізі салаттарды жаңағы пышақтың көмегімен кескен кезде оның жаңағы кескіні өте қатты маңызды емес. Өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша жасасаңыздар болады. Бірақ дәл осылай жасап көретін болсаңыздар, өте керемет болып шығады салаттарыңыз сіздердің. Міне ыдысымызға салып аламыз туралған бөлігін. Содан соң барып тұздалған қиярымызды аламыз да дәл оны жаңағы қияр секілді кесіп алатын боламыз. Яғни бұл жерде тұздалған қиярды мен 1 данасын ғана қолданған болатынмын. 2-3 дана қолдансаңыздар да болады. Сол кезде сіздердің салаттарыңыз өте керемет болып шығатын болады. Содан соң барып жаңағы 1 дана пиязымызды аламыз да, пышақтың көмегімен өте майдай етіп, яғни жұп-жұқа етіп кесіп алатын боласыздар. Яғни пияздың пайдасын білесіздер, қазір қыс ауасында өте көп қолданған дұрыс, яғни тұмауға, инфекцияға қарсы өте пайдалы көкөністің бірі десек те болады. Негізі бауырды жақсы көретін адамдарға арналады бұл салат. Мен өзім бауырды былай көп жей алмаймын, сондықтан салат ретінде жасап көрген болатынмын. Дәл осы менің айтқан рецептім бойынша жасап көрсеңізде салаттарыңыз лезде таусылатын және де тағы да сұранысқа ие салат десек те болады. Осылай видеода көрсетілгендей етіп, жаңағы соломка етіп турап аласыздар. Яғни бұл жерде барлығы соломка ретінде туралып жатыр. Салаттың пішіні өте керемет болып тұр. Міне бізде осылай барлығын салып алдық. Пиязды да, бауырды да салып алдық. Өздеріңіз көріп тұрғандай, енді бұған қасықтың ұшымен, яғни 1 шай қасықтың ұшымен тұзымызды салып алдық. Оның үстінен азырақ етіп, көп емес, паприканы қосатын боламыз. Яғни бұл салатқа әдемі бір дәм беріп тұру үшін. Содан соң барып оның үстінен аздап көз мөлшерімен қызыл бұрышымызды, қара бұрышымызды қосамыз және де оның үстінен кориандрды қосатын боламыз. Салаттың иісі енді өте керемет болып шығып жатыр. Әртүрлі дәмдеуіштер қолданған соң, міне біз қызыл бұрышты да салып жатырмыз және де оның үстінен қазір соусты құйып алатын боламыз. Өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша соусты қоссаңыздар да болады. Негізі мен аздау етіп қосқан болатынмын. Осындай шай қасықпен 2 шай қасық бізге жеткілікті болады. Енді жақсылап тұрып барлығын біркелкі етіп қасықтың көмегімен араластырып алатын боламыз. Егерде салаттарыңызды көбірек жасағыларыңыз келсе, жаңағы ол кезде салаттың жаңағы мөлшерін 2 есе жаңа көбейтетін боласыздар. Яғни 2 шай қасық соус емес, 4 шай қасық та қосуға да болады. Міне біздің салатымыз дайын болды, тез дайын болатын және де аз ғана уақытты қажет ететін бұл салат және де өте аппетитный, иісі енді өте күшті шығып жатыр. Бауырды сүйіп жейтін адамдарға арналады десек те болады.
Дайын болған салатымызды тарелкамызға салып алатын боламыз. Міне дастарханға тарту ете берсеңіздер болады, достар. Біздің Ақ Дастархан каналына тіркелуді, лайк басуды ұмытпаңыздар.